Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін біз сеткаға тоқылған өте әдемі гүлдің вышивкасын тігіп үйренетін боламыз. Ол үшін ең алдымен сеткамызды жақсылап керіп аламыз және үлкен көзді стразымызды осы сеткаға өзімізге қолайлы жерге барлық көзінен жіптерді өткізіп, мықты етіп орналастырып алатын боламыз. Міне осылай орналастырып алдық. Енді бір шетінен инемізді шығарып, оған 8-9 штук бисерімізді өткізіп алатын боламыз. Міне өткізіп алдық. Енді осыны екінші жерге арасын қатты ашпай өткізетін боламыз. Сол кезде бізде осындай көз пайда болды. Сол көздің ортасынан өткізіп, үлкен хрусталімізді сол көздің ортасына қадайтын боламыз. Міне жаңағы 8 бисердің қақ ортасы 4 бисерді ілдіріп, тағы да ілдіріп қоятын боламыз. Дәл осылай алтауын айналдыра жасап шығатын боламыз. Міне осылай барлығын айналдыра 6 көз қадап шығамыз. Сол кезде бізде өте әдемі гүлдің бейнесі шығатын болады. Артын жақсылап ілдіреміз. Міне өте әдемі болды. Енді осының астына төгіліп тұратын шашақ жасайтын боламыз. Ол шашақты келесі видеода көрсететін боламын. Назарларыңызға көп рахмет.